Қайырлы таң, қымбатты көрермен. Айналаны қызғылт нұрға бөлеп, арайлап атқан әр таңымыз көңілімізге сезімнің шалқыған шаттығын сыйласын. Сенбінің әр таңында дастархан басында, теледидар алдында төрт көзіміз түгел жүздесе берейік. Ал бүгінгі қонағымыз оқ пен оттың арасында ат ауыздығымен су ішіп, ер етігімен қан кешкен, жауға қарсы бетпе-бет 575 күн соғысқан қазақтың қаһарман перзенті Сұлтан Жиенбаев ағамыз. Эфирде сенбіліктен қадірлі көрермендер, өздеріңізбен бірге әдеттегі деймен Гүлмира Дайрабаева ұлттық арна қосылу болсын. Мінекей қадірлі көрермендер, сенбілік таң бағдарламасы басталды. Мінекей мерекенің қарсаңында шынайы осындай ерлік жасаған ағаларымыздың отбасына біз де бақытты ұрпақ ретінде келіп отырмыз. Шында да Сұлтан аға, сіздің отбасыңызға келіп біз ерекше бақытты сезінудеміз. Себебі қаншама миллиондаған жастар бейбіт өмірде сіздің арқаңызда өмір сүріп жатырмыз. Шында да бүгінгі бейбіт өмір несімен тәтті? Бала шағаларым мен немерелерім мен от сожағы тәтті. Соларды көргенге қуанамын мен, шөберелерімді көргенге. Yeah. Бір шөберем отыр 20-да. Шөбереңіз? Шөбере. Ал шөбере дедіңіз, таныстырыңыз дастархан басында отырған қонақтармен. Мына менің шөберем, аты Жангир. Жангир. Мына менің шөберем. Иә. Yeah. Аты Тенгри. Тенгри. Менің немеремнің қызы. Немереңіздің қызы, иә. Yeah. Yeah, немеремнің қызы. Мына екеуі, екеуінің немеремнің қызы. Ну как, енді? Нұрсұлтанның yeah. қызы. Нұрсұлтанның екі қызы отыр мында. Иә. Мына мына екі отыр. Дәмеле мен? Дәмеле и Динара. Динара ұқсайды бір-біріне, иә. Иә. Ар жағында кім отыр? Ар жағында бір жігіт отыр. Кім? Сып-сұлы жігіт. Дени, Дени. А, Дени. Менің ұлым бар, аты Ринат. Соның немересі. Иә. Yeah. А маған шөбере. Иә. Yeah. Аты кім? Дени. Дени. Иә. Yeah. Міне нағыз бір әдемі көрініс қадірлі ағайын көріп отырсыздар ғой. Дәл осындай 96-ға келдіңіз ба аға? Иә. Yeah. Келемін скоро. Мерекенің алдында мына енді 96 жасқа аттадыңыз ғой. Шында да немерелерінің аты кім еді деп сұрап отыр. Бұл кәдімгі дәстүрлі. Біз 96-ға келгенде есімізде болатын болмайтын білмеймін, бірақ қазірдің өзінде баламыздың атын ұмытып қаламыз, солай ғой апа? Иә, yeah, иә. Yeah. Сондай-сондай сәттер болып жатады. Қандай тамаша, мына бір әдемі, бақытты бір көріністі көріп отырмын. Өткен 2016 жыл еліміз үшін де, өзіңіз үшін де мерейлі жыл болды. Сөйтіп айтуға болады ғой аға. Жақсылап өткізді оны білесіңдер. Иә. Yeah. Сүйретім тұрды көшелерді. Иә. Yeah. Өте жақсы өткізді. Оған мен өте ризамын. Барлық қатысты бұрынғы бірге істеген жігіттер бар ғой. Олар да келіп қалды, 90 асты көбі. Жақсы өтіп кетті. Нұранияда 95-ке келді 16 мартта. Бұған ресторанға баруға шамасы болмаған кейін үйде жасадық. Менен бірақ жас кіші. Иә. Yeah. Бұл Петропавскийдің қызы, северный қыз. Солай ма? Иә. Yeah. Осында оқуға келіп, юридический институтты бітіріп, осы yeah. Алматыда қызметке қалған. Сол кезде бұны 44 жылда государственным арбитром назначили. Иә, yeah. тағайындады, иә? Yeah? Иә. Yeah. Сонда қызметте госарбитраж деген бар ғой, спорный yeah. вопрос решает. Яғни заң саласындағы қызметкер. Соған государственным арбитром назначили после окончания оқуды бітіргеннен кейін, сразу қолды қойған сол кезде Демеш Ахметов Конай бұл зампред. Советі министр, бұл номенклатурда. Сол кісінің қолымен мына кісі государственный арбитр болып қызмет істеді. Қайдан біледі кейін бірге көршім болатын? Иә. Иә. Ал ендігі кезекте сіздің отбасыңыз туралы әңгіме өрбітсек, иә? Қасыңызда Нұрания ханым отыр, апамыз. 72 жыл бойы отандасқан шаңырағыңыз бен шаттығыңыздың иесі, ошағыңыздың киесі, асыл жарыңыз, аяулы анамыз. Шында да мынау жеңіс күндерімізге 72 жыл толып жатса, сіздердің отбасы құрғандарыңызға да 72 жыл толып жатыр. Бұл да бір айтулы оқиғалардың бірі деп айта кетсек болады. Жалпы үйлену эпопеясы қалай басталды? Соғыстан оралған соң үйлендіңіз бе? 45 жылы 16 январда мына кісімен үйлендік. Ал танысу қай кезде болды? Танысу бұл арбитраж дейді ғой. Иә. Yeah. Мен ол кезде ревизормын, бірақ маған тапсырды, грамотный парень, давай защищай интересы дороги, теміржолды. Иә, yeah, теміржолшыларды, иә. Yeah. Ол бір спорный үлкен мәселе болды.
Соны ана кісі қарады, мен болдым. Иә. Yeah. Ол мәселе біздің шешілді біздің пользаға. Иә. Yeah. Сонда таныстым. Қарасам мен шын айтқанда баста мені орыс қыз екен деп қалдым. Орыс деп ойладыңыз? Иә, орыс деп ойладым. Иә. Yeah. Бірақ сонда да көңілме жақты. Сосын жүрек сол қата қалды ғой, жүрек. Сосын тағы танысуға қайтып келдім бір қызмет туралы. Сол кезде білдім бұның татарка екенін. Иә. Yeah. Сонда әйтеуір анау мұны мен танысып, сосын оған бір комнат үй берді Алматыда. Иә. Yeah. Как молодой специалист. Сондай заң бар еді ғой, заң. Мен басқа жақта тұрамын. Иә. Yeah. Сонда танысқанда бір екі рет үйінде келіп қарадым. Ол кезде свет жоқ. Әлгі неге мынандай чашкаға май салып қойып, мақта. Сондай күн болды ғой. Мақтамен свет жандыратыңыз. Иә. Yeah. Телефон жоқ. Сондай заман бар. Радио жоқ. Война шай идет. Иә. 45-ші жыл. Келсем қараңғы үй, жақсы көре алмаймын өзім. Иә. Бірақ енді сонда да көрдім. Поэтому ашымыз. Бір жолдың бастары шақырып алды, оқуға барасың, 6 айлық курс бар. Иә. Неде, Москвада. Иә. Сен енді сол курсқа барып кел деді. Жарайды деді. Сосын ойладым, мына Нұранияға жолығып шықсам деп. Иә. Өзімше. Онда ой жоқ, үйленетін ой жоқ совсем. Иә. Сосын шығып келе жатсам өзі көшеде тұр екен. Иә. Қысты күні жолықтық. Біраз сөйлесіп тұрғаннан кейін маған қайдандыр бір қой келді. Мен Нұраныңа қарсы болмасаң үйлендейік бірге дедім. Бірден ойланбастан? Иә. Ешкіммен ақылдасқан жоқпын. Иә. Бұл айтты, мен қарсылығым жоқ деді. Бірден қабылдадыңыз? Бірден. Махаббат. Давай кеттік ЗАГСқа дедім. Вот такая послушная. Жүр десе кетеді. Ол кезде ЗАГСқа бардық, бір адам жоқ. Иә. Свидетель жоқ, екеуміз бардық өзіміз. Дәл сол сәтте? Иә. Аха. Сонда ЗАГСқа барып, екеумізді қосылып оформить етті. Маған айтты, бұл кісіге қандай фамилия берейік? Жиенбай болсын деді. Мен тұрдым ойладым, бұл коммунист. Государственный арметр, подписывай документ, неше түрлі адамдар. Өзгертпей қояйық, қалсын өзінің фамилиясын дедім. Иә, yeah. Сіз өзің шешім қабылдадыңыз сондай. Иә. Yeah. Шешім қабылдадым, сол жерде үйлендік. Сол күні түнде үйленіп, мынаның үйінде қондық. Мұнда да бір шатақ бар. Мынаның үйінде печное отопление. Иә. Yeah. Бұл ана несін жаппаған ба, не? Трубасын. Трубасын жаппаған. Иә. Yeah. Енді түнде қондық қой енді. Иә. Бір кезде түнде оянып кетсем, Нұраня жерде жатыр. Иә. Қорқып кеттім ба, не болды деп. Сосын бұны тұрғызып, есікті аштым да, верандаға шығардым. Сөйтсек бізге иіс шығыпты. Отравились. Угорели. Угорели. Если мен оянбасам, біз жоқ осы күнде. Құдай сақтады, иә. Құдай үшін. Таңертең мен уже Москваға ұшып кеттім. Сөйтіп үйлендіңіз. Той жасаған жоқпыз. Просто үйлендік, оформить еттік, мен шығып кеттім. Қайтып келгеннен кейін, енді ол кезде той жасау да қиын ғой. Иә. Yeah. 45-ші жылы, ол кезде ақша аз, тамақ аз, киім аз. Иә. Yeah. Бір 20 кісіні шақырып әйтеуір әкем тіркезі үйлендім. Жалпы 72 жыл бір шаңырақ астында өсіп өну деген мен ойлаймын. Әр кімге бұйыра бермейтін бір үлкен бақ. Солай емес пе аға? Неше ұл қыз немере жиеннің ата анасысыз бүгінде? Құдайға шүкір, 72 жыл. Үш баламыз болды, екі ұл, бір қыз. Иә. Yeah. Ұлым барлығы да кандидат наук. Иә. Yeah. Мысалы, үлкен ұлым кандидат технический наук, қызым кандидат биологический наук, кіші ұлым кандидат юридический наук. Иә. Yeah. Оларға сондай білім бердік. Мен өзім енді ол кандидатский болма алған жоқпын, бірақ та Москвада высшую школу закончил. Алматыға оралған соңда көптеген қызметтерді атқардыңыз, иә? Ендігі кезекте біздің көрермендерімізді қызықтыратыны соғыс аяқталғаннан кейінгі бейбіт өмірдегі еңбек жолыңыз. Өскелең ұрпақ үшін бұл жол әрине өнеге. Соғыстан кейінгі алғашқы жұмыс орныңыз қай жерден басталды? Ол кезде соғыстан қайтып келген кезім, 44 жыл қайттым. Жас болсам да 24-темін. Иә. Yeah. Крупнейший хозяйственный бастығы болдым мен. Иә. Yeah. Орыс деген бар, отдел рабочего снабжения, Туркестан, Сибирский железнодорог. Сонда мен почетный железнодорожникпін. Аппаратты алып тастады, системінде 10 мың адам. Иә. Yeah. Менде бар торговля, общественное питание, хлебзаводы, бытовое обслуживание, репхозы, подхозы.
Бәрі менде. 24 жас. 24 жас. Яғни сол замандағы 24 жас, ол кәдімгідей үлкен жас болып есептелген ғой. Начальник дороги и заводилом ЦК КПК Кунцпайп деген болды. Ол айтты, он участник войны, вот кандидат в члены партии, давайте его начальником, будет работать, будем помогать. Алар алмайды мен. Иә. Бала қойдық, ол кезде мен жүдемін 54 кг. 54 кг 24 жастан. 24 жастан. Иә. Бірақ енді сонда представительный мен. Иә. Түр бар, бой бар, бәрі бар. Иә. Содан кейін әйтеуір алды мен. Иә. Жүрексініп тұрсыз ғой іштей. Иә. Соны алып кеттім ғой сол қызметті. Алып кетіп 4-5 жыл істеп, содан кейін бір күні ЦК шақырды маған. Иә. Қонысбаев деген завсекторым. Султан Сүймеш, сіз жассыз, фронтовик, Москвада бүші школ ашылып жатыр. Саудада бастық болған министр бар, замминистр бар, басқалар бар. Солардың барлығын оқуға жібереміз Москвада. Үш айда, үш жылға. Сіз барасыз ба, деді. Мен айттым барайын. Үйге барып ақылдастым Нұранимен. Ол кезде екі баламыз бар. Иә. Yeah. Менің сыныптарым бар. Иә. Yeah. Ол айтты, бар, оқы, деді. Сонымен үш жылға кеттім Москваға. Бітірдім оқуды 53 жылы. 53 жылы, иә. Yeah. Бітірдім, жақсы бітірдім. Государственный экзамен жазал, диплом написал, барлығы болды. Сосын сөйттім, Нұрани айтады, мен балалармен келем Москваға деді. Иә. Yeah. Ол кезде ұлым бар, қызым бар. Келіңдер. Келді. Ректорға айттым, менің семьям келді, осында бір комнатты маған рұқсат етсеңіз общежитиені. Пожалуйста, тұрыңдар сколько вам надо деді. Келді балалармен, жас балалар, қызым онда нешеде? 5 лет. Руслан 6, да? 7 лет. Москваны көрсеттім бұларға. Иә. Осы күнге дейін ұмытпайды. Иә. Шынын айтайын, 3 жылдың ішінде 3000-дей хат келді маған. Аха. Мына кісі күнде хат жазады маған. 3 жылдың ішінде 3000 хат. Сол хат сақталды ма, Нұрани апа? Осы есіктен кіріп, келем. Как провели время? Ана оны комменда. К вам опять Султан Сөйлеш письмо поступил. Күнде келеді. Маған бәрін жазады Алматыда, не болып жатыр, туыстардың арасында, балалар қалай. Енді маған да ол жақсы, мен төсінде отырып алып, лекция жасап жатқанда бұған ответті хат жазамын. Бір чемодан хат болды ғой, иә? Иә, шынында да қарапайым азамат өмір жолындағы қиындықтарды жеңіп, соғыста оққа қарсы тұра біліп, елінің жеңісіне зор үлес қосқан мінекей бүгінгі біздің сенбіліктен бағдарламасының мәртебелі құрметті қонағы. Ол аз десеңіз, Қазақ ССР сауда министрі дәрежесіне дейін көтерілді. Солай емес пе аға? Осы жайлы. Жалпы осы көтерілу сатысының ең басты құпиясы неде? Министерство торговли начальник управления промышленных товаров. Соған жіберді. Бір жылдай сонда істедім, онда министр Жангозин деген кісі болды. Содан кейін бір күні Жангозин шақырады мен. Хат келді горком партиядан, сізді сұрап жатыр директорым Универмага Союзы. Ага. Союзный универмаг болды Алматыда, филиалы. Yeah, yeah. Соған сұрап жатыр дейді. Барасың ба? Ө, барам. Маған өпкең жоқ па? Жоқ. Енді қалай бармай? Ол самостоятельный универмаг бар ғой енді. Иә. Ол кезде ана Максим Горкийдегі ескі үй бар ғой, Исхақбайдың үйі. Иә. Білесің бе? Иә. Сонда универмагтың конторасы. Сонда барып істедім. Ол универмаг қарсы еш уақытта планын орындамаған, ешқандай жұмыс істемеген отырған жігіт түк білмейді екен саудан. А мен енді бітіріп келдім ғой. Сосын сонда жібергенде бардым. Оның жалақысы жақсы еді, машинесі де бар. Жалақысы жақсы дедіңіз. Сол кездегі жақсы жалақы қанша еді? Есіңізде ме? Енді аса точно есім, мен тек горкомдағы ақшаны есімде, горкомда маған беретін 1200 жалақы. 1200 сом. Содан кейін конверт. Бір секретный отдел бар. Иә. Yeah. Соны шақырады бір күні. Барсам, получите дейді. Біздің ер зарплат получил десем, это добавка дейді. Үстіне тағы қосады. Тағы да. Делали. Сондай беретін сол кезде. Добавка беретін барлығы. Бұл премия ретінде. Ақша? Жүз сом ба, жүз екі сом ба, әйтеуір олардың зарплата қосып беретін. Бірақ yeah. оны ел жұрт білмейді, секретный. Оны қазір айтуға болады ғой. Болады, болады. Қазір айтып отырмын ғой. Иә. Ол кезде бір адам шығып критиковать етуге болатын. Как это так?
зарплата есть, еще им конверт дают. Иә. Сондай заман болды, ол кейін отменили. В общем, сөйтіп келдім, келгеннен кейін начальник управлен болдым, сосын мені горком сұрағаннан кейін жаңағы универбакқа жіберді бастық қылып. Ол кезде универбак союзное подчинение. Иә. Алматыға бағынбайды. Самые лучшие товары, лучшие все там. Иә. Сосын қарасам, осы бәрі нашар. Москваға барып, Москва бағынады. Сосын Москва кеттім, командировка барсам, мен торгсоюзым деген болады. Иә. Бүгін мен оқу бітірген жігіттер қыздар істеп отыр сонда. Ой, Султан Сүлеймешке, ты что, теперь директор универмагов, да? Зачем ты приехал? Помогите. Товарооборот не выполняется. Мен біраз көмектесіңдер маған. Ой, пожалуйста, деп осы құдай сыйласын сондай маған товарды көп берді. Иә. Ол кеп жатты вагон за вагоном, неше түрлі дефицитный товарды ма. Содан планды орындап кетті, басқалары да дұрыс алып кетті. И мені содан кейін көрді, горком партия болады ғой бізде. Жиенбаев келіп, универмагты өмірі планды орындамаған, өмірі қазір планын орындады, елдің бәрі риза, барлығы бар, бұл жігітті біз горкомға лайықты. Деп өсу. Өсірмекші мен. Тамаша, жас сіз өзіңіз айтып кеттіңіз ғой, 24 жаста басқаруды бастадым деп. Жангер нешеде? 21 жаста. 24 жаста қазіргі жастар басқара ала ма? Вообще өзім осы күнге дейін қайран боламын. Иә. Сол кезде 54 килограмм вес. Иә. Худой. Иә. Ну, форма неде, военный формада жүремін бұл кезде. Иә. Елдің бәрі қайран болады, бұл қалай бұл? Кішкентай жап-жас бала 24-ке келіп осындай хозяйствоның бәрін басқарып отыр деп. Иә. 5 жыл басқардым. Барлық показатель жақсы болып шықты. Сосын ғой мені оқуға жібергенім. Иә. Мен үш айттым ғой, бітірдім, бәрін бітіргеннен кейін дипломды алдым. Мыналар келді, балалармен Москвада жүрдік, қайтып келдім. Содан кейін жаңағы универмагтан кейін мені горкомға алдым дедім. Иә. Горкомға сауда, планов финанс торговых органов. Онда сауда да бағынады, медицина бағынады, органдар бағынады, соны басқардым. 5 жыл отырдым. 5 жылдан кейін Третьяков деген бірінші хатшы болды горком партияда. Ол мені жақсы көріп қалды. Жұмысы жақсы істедім, көрсете білдім өзімді. Онда мен қатып киіп жүрдім, барлығы қайран болатын. Өтел елдері бар, осы костюмімді бәрін киіп, жас кезімде ел жұрттың көзіне түсетін жігіт едім мен. Иә. Барлығы. Содан бір күні шақырып алып бітті, горкомның бастығы Сұлтан Сүлеймешов 5 жыл болды келгеніңе. Қызметті жақсы істейсің, бәрі білесің, таниды. Райкомның бірінші хатшысы болып барасың ба деді. Иә. Енді бар десең барамын. Ол кезде Фрунзенский район, осы қазір Медеуский район, Фрунзенский районы болды. Иә. Сол большой район ғой. Иә. Соған мені бірінші хатшы қылып жіберді. Иә. Бірінші қазіргі әкем ғой ол. Иә. Бір жыл ма, бір жарымда істедім, жақсы істедім. Үлкен бір пленум болып, пленумда Қонаевтар барлығы келді, сонда маған Третьяковты айтты, Сұлтан Сүлеймешов будешь предлагать почетный президиум, конференции большие, приехали, каждый адам отыр. И первый будешь выступать. Ой, деда, ну это же трудно. Он такой, найп-то было, это все члены бюро будут. Готовься, деда. Содан готовиться еттім, киіндім, жақсылап барып. Мен конференцияда бізде райкомның бірінші хатшылары, как акиміміз ғой енді. Президиумға отырдық, алда Қонаев, члены бюро, ЦК, все сидят, Ташенов, бар ол кезде Карыбжановтар бар сондай үлкен. Содан енді мағанан Третьяков айтты, Сұлтан Сүлеймешов бірінші президиумды предлагать етесің, сен боласың деді. Бірінші сөйлейтін сен боласың деді. Енді ол кезде сондай жерде сөйлеу не так просто. Қонаевтар болады, все члены бюро болып, жақсылап дайындал деді. Дайындалып, келдім, бірінші сөзді маған берді, президиумды предлагать еттім жақсы. Ол кезде Хрущев. Ол кезде Хрущев. Иә. Баглавец Хрущев деп соны мақтаймыз ғой ол кезде. Иә. Негізі Нұрани апа бәрін білесіз ғой сіз. Соны предлагать етіп, почетный президиумды жақсы айтып шықтым. Иә. Сосын отырдым орнымнан, сосын бірінші сөзді маған берді тағы. Иә. 200-дей адам отыр, барлық член бюролар отыр, Қонаев отыр. Онда оңай емес қой сөйлеу, бірақ дайындалып барғам. Иә. Жақсы сөйлеп шықтым. Біраз критика қалдым городской советті. Мен айттым, мына жақсы көшелердің бәрі нашар,
Ленин көшесі, значит, имя великого Ленина, самые запущенные улицы в Алматы, деп сөйледім. Как это? Куда смотрит городской совет? Куда смотрит главный архитектор? Белоцерковский. Бәрі жақсы, сол жақып қалыптан қонайып тұрған. Иә. Соның бәрі бітті. Бір айдан кейін мені шақырат. Третьяковы деді, готовсы, қонайып сені шақырайын деп жатыр. Ой, бай, не болды? Иә. Олай деді, раз он шақыратын сені бір жерге алады, сол тек дайындал деді. 1970 жылы министрлер кеңесі төрағасының орынбасары ретінде тағайындалдыңыз. Бұл қызметті де үлкен абыроймен 14 жыл атқардыңыз. Осы кездерді еске алсаңыз, есіңізде ме? Бұрын отырсам, уже звонок. Бүгін сағат 2-де Қонаевқа келесіз деді. Иә. Енді ол кезде Қонаев біраз великий человек, біз не ол. Костюмді киіп, қатып киініп бардым. Бір өтінім, секретар бар екен, айтты, заложушес деп, кірсін деді. Кірдім, кірсем, ұзым бойлы, Қонаев болды, представитель адам болды. Иә. Орнын тұрып, амандасты. Отырдым, отырмай ақ қойым, жоқ, отыр деді. Отырдым. Е, сен қай жақтың баласысың? Мен Алматыда туғанмын. Әкем Сүлеймен. Сүлеймен. Ол кісінің Сүлеймен демейтін, барлығы Сүлеке дейтін десем. Иә. Сен Сүлекен баласысың ба? Иә, көршіміз ғой біз. Иә. Көрші екенбіз Алматыда. Менің әке шешелерім бір жағында тұрады, ар жағында Қонаевтың үйде екен. Оны мен қайдан білейін? Иә. Соны айтып едім, жақып қалды мен оған. Осылай Сүлтеке сенінде біз осы ЦК-ға аламыз деді. Мен енді жаспын ғой десем, неше десін деді. 30-дан ба, соң 32-ден ба. Мен 28 жасымда зампред болғам дейді. Сен жаспын десе, жас емессің. Осы қызметке келесің бе? Енді келесең келейін. Зав отделім ЦК. Иә. Это большая работа. Келдім. 2 жыл зав отдел болып істедім. Демек, мен поддерживать етеді өз алғаннан кейін. Жақсы қызмет істедім. Бір күн шақырып алып айтты. Сен Москваға барасың деді. Неге? Министр боласың деді. Иә. Ойбай, министр қалай болам мына? Иә. Боласың. Мен өзім Ментұрықтан шықтым, ой, начальник управления болып. Ондағылардың бәрі мен бағдан атын медалік, министрларға, министрларға бағдан болып. Ол мені қазір енді министр боласын. Иә. Бәрі мақұлдап мені министр қып өтвердейді. 8 жыл сауда министр болып істедім Алматыда. Бірақ ол кезде сауда әдісі өте қиын болатын. Ана күні айтты ғой Назарбаев, замалаком стояли большие очереди. Ол есімізде, біз енді балалық кезде сол сүтке кезекке тұратынбыз. Ет те жетпейді, басқа да киім кешек жетпейді. Иә. Даже осы костюм алудың өзі қиын. Мысалға, қазір Жангерге айтсақ, сүт алу үшін 6 сағат кезекте тұру. Сенесіз бе, мен 6 жасар баламын, кезекте тұрамыз. Тұрып, очередь қатар. Ал қазір қаншама сүт бар. Бұның барлығы тәуелсіздігіміздің берген несібесі. Иә. Ондай заманда сүтке очередь болатын. Елдің бәрі сағат 6-7-тен барып сүтке очередь тұрып ұстататын. Қазір барлығы... Дұрыс айтасыз. Барлық дүние бар ғой, ақшаң болса біткенде қызмет істеу керек. Шын айтасыз, елбасы деп жатсыз ғой аға. Ал сол кезде мен министр болып істеген кезде ештеңе жетпейді. Киім кешек жетпейді, ет жетпейді, май жетпейді. В общем, тамақ жетпейді, сүт те жетпейді. Иә. Онда ет деген сатпайды. Немекен айтайдай, сұлтығы не істейміз бұл бірінші квартада, бала шаға біне детскі заттарда ет жетпейді. Ет қалай табамыз? Бәдім демашақ біз ол үшін бұлай істеу көрек. Малды күзде сойылыз. Сол сойған кезде холодильный емкіс болу көрек. Соған бір 15-25 тонны ет салу көрек Алматыда. Сұлтығы бірінші квартада ет болады. Сақтап қойу көрек. Онда холодильник салу көрек пе? Салу көрек. Сразу указание берді, бір айдың ішінде холодильник салды Алматыға. Күзді күні содан кейін ет салып қоямыз 20-30 тонн. Бірінші кварталда балаларға да елге де ет бар. Онда менің айтуымша болды. Оған демекенге мен ол жағына жағып қалдым. Иә. Сосын бір күні Ташкенге бір командировка болды. Барып келсем, онда колхоздың рикс ондай жақсы екен. Закрытый. Иә. А бізде ол кезде ашық жай қығылып. Сосын келіне айттым, демек ке, онда сауда өте жақсы екен, колхоздың ректоры
жабық үйде тұрады барлығы. Yeah. Жабы. Давай, немедленно проектісін алып келдік. Проектіге бір жігітті жібердім, алып келдік, содан кейін задание беріп, осы қазір колхоздық, сол менің инициативім болып жасалған. Yeah. Вот осы күнде ел жұрттың бәрі сыйлайды. Қонаевтың өзі барып тұратын. Вот сондай қызмет істеп, замминистр болып істедім 8 жыл. Содан кейін Демекең айтады, Демашақ Бешконаев шақырып алды. Султан деді, сен 8 жыл министр болдың, жұмысыңды қиын болса да істедің, ешқандай шатағы жоқ, сені біз үлкейтеміз. Демекең, жетер болсын ба, десем, жоқ, барасың Москва кертеді. Дайындал. Е. Дарайды, Москва көрді. Зампредке. Зампредке аутюритетті. Қайтып көдіп, 15 жыл зампред болып істедім. Жеті жыл кандидатым член бюро, как первый зампред. 15 жылдан кейін мен ол кезде 60-қа шығаратын барлық нелерді. Қай жылдар еді аға, Сұлтан аға? Бұл мен 84-ші жылы. 84-ші жылда? Yeah. Мен енді шын айтайын, онда үлкен кісілер болды зампред. Герой Совет, Герой Сострула, Вартанян деген болды, Славнеп деген, олар барлығы дәу. Ең жасы мен. 60-қа келгенде барлығын пенсияға жіберіп отырды дейді мен. Иә. Сосын мен енді ойлаймын, 60-қа келдім. Бірақ түрме қараса, ұқсамаймын. 43. Мына көшеде келе жатсам, Мүсіреп болып қалды писатель. Иә. Мен пенсияға шыққам. Ай, Сұлтан, сен пенсияға шығыпсың деп. Е, саған пенсияға шығуға болмайды, саған үйлену керек, сен жассың дейді. Мүсіреп писатель. Сөйтіп күлді маған. Бірақ 63-те мен өзім арыз бердім, Демекең жібергісі келген жоқ. Иә. Сосын айттым, Демекең сізге сөз өледі. Барлығын 60-та жібердіңіз, енді мен 63-ке келдім. 70-ке дейін істейсің деді, мәтіспе, о, сізге сөз болмасын, мен жіберіңіз, арыз қалдырдым. Қалдырдым, содан кейін демалысқа барып, әйелімен тек Кисловодскке демалып жатқанда, звонит етті. Сіздің арызыңызды қарады бюро, yeah. Қайтып келгеннен кейін қызметтен пенсияға босатылды. Қайтып келдім, 63-ті. Пенсияға ол кезде Назарбаев председатель Совета министров, yeah. Алматыда. Соған тапсырды, барлық министрлерді жина, аппаратты жина, чтоб сөз болмасын, мына Жиенбаев қосы бюроның қаулысын алдық, оған благодарны объявили. Иә, соны бардым жақтап елге түсіндір, неге кетті, ата ел ойлауға мүмкін бір шатағы бар шығар деп. Содан кейін Назарбаев тұрып оқыды решение бюро, yeah. Айтты осындай, Сұлтан Кенге ешқандай претензия жоқ, өзі арыз берді, участник войны, жасы 63-ке келді. Вот соны қарап бюро объявили благодарыз и босатты. Зейнетке шығарды. Елбасы дәл осы туған күніңізде сізді мемлекеттік бейбітшілік және прогресс сыйлығымен марапаттады. Бұл марапаттың өзгелерден өзгешілігі неде? Осы пенсияда жүрмін ғой. Иә. Yeah. Соның ішінде үш орден алдым. Иә. Yeah. Орден парасат, құрмет, барыс. Иә. Yeah. И еще звание мына Наурыз государственный премия деген маған берді. Қызметтен кетсем де фонды құрдым. Иә. Yeah. Общественное общество охраны памятника істедім қызмет. Вообще бос жүрген жоқпын. Осы күнге дейін я почетный президент Международного фонда Қонаева. Енді Қонаевты ұмытуға болмайды. Ондай еңбегі үлкен. Мен онымен 25 жыл қызмет істедім. Осы 7 жыл көрші болдым. Оның жаманшылығын көрген емеспін. Өзіңіз айтып кеткендей, 25 жыл бойы Дінмұхамед Ахметұлы Қонаевпен қызметтес болдыңыз. Демекеңде ел ағасының сіздің өміріңізде алатын орны әрине ерекше. Өзіңіз айтып кеткендей, Құдай қосқан көршім болды деп, иә? Бұл бір армандардың арманы десек артық болмас. Ол кісіге көрші болудың өзіне елдің бәрі қайран қалды ғой. Қалайша бұл енді? Көрші болу керек председатель совет министрі. Иә. Yeah. А оны жылы мені көрші, когда я был министром. Енді олар айтты, әйелі айтты, маған бұл жігіт өте ұнайды. Әйелі онда татарқы ғой. Иә. Yeah. Менікі де татарқы. Иә. Yeah. Ол жағында еске алды олар. Сонымен Демекең бір күні Шақырбайұлы айтты. Иә. Yeah. Мен көшейін деп жатырмын. Саған да сол жерден үй берейік, барасың ба деді. Иә. Yeah.
Өзі ұсыныс жасады. А? Өзі ұсыныс жасады. Өзі мен сұраған жоқпын. Иә. Содан кейін айттым, мен жіберсеңізге рахмет, оған мен өте риза боламын. Сізді еш уақытта мен кетпеймін. Онда барып қара деді, осы үйді қарадық. Иә. Осы үй ғой? Осы үй. Төрт комнат, мына жапсаң төрт комнат болады. Иә. Сенің үш балаң бар, үй тар деп ойлама, олар өскенде оларға квартира береміз. Иә. Қазір осы үйге көшіңдер деді. Мінекей қадірлі ағайын, мен шынында да тарихи үйлердің бірінде бүгін сұхбат жасап отырмын. Себебі дәл осы Сұлтан ағамыздың құдай қосқан көршісі Дінмұхамед Қонаев ағамыз болған. Айтты, мен саған сенемін. Енді ол маған сенді. Министр болдым, зампред болдым. Ештеңе ешқандай шатаққа барған жоқпын. Соның бәрі еске алды. Үйді емес, көршіні таңдаған екен ол кісі. Иә, көршіні таңды. Соған осы күнге дейін маған сұрақ береді, почему демекең сізді көрші қылды деп. Иә. Менді қайдым, менді қайдым. Сіз жауабын білесіз ба? А? Жауабын білесіз ба? А, жауап, маған сенді, мені жақсы көріп қалды, қызмет жағынан мен өзімді көрсете білдім, семьямды таныды, сондықтан айтты, көрші болмаған деді. Неге десең, ол кісінің әке-шешесі, менің әке-шешеммен көрші болған ғой. Мінекей байланыс. Үйге көшкеніме, демекең көрші қылғанына өте ризамын. Әйеліммен екі дос болды. Демекең мені өте жақсы көрді, сенді. Марапат демекші өміріңіздің ең үлкен марапаты қайсысы? Қарап отырым, төсіңіз толған медаль, ордендер. Бұлардың әр қайсысы әрине бір өзгеше тарих. Ең ыстығы марапаттың. Менде 12 орден, 28 медаль бар. 28 медаль. 12 орден. Иә. А үш орденді Қазақстанда пенсияда жүріп алдым. Құрметті көрермен, айта кетейік сіздерге, Сұлтан атамыз Ұлы Отан соғысындағы қан төгістерде танытқан ерліктері үшін 9 жауынгерлік төсбелгімен марапатталған. Шында да, мынау енді жеңіс күнін қарсаңда біз мерекелік бір хабарларымызда шында да мәртебеге лайықты, құрметке лайықты отбасында бүгін қонақтамыз. Қазақтың батыр қызы Мәншүкпен бірге шайқасыпсыз. Жалпы Мәншүктей қыздың көзін көрдіңіз. Тіпті батыр ару қаза болғанда кілт мынау жігіттер барлығы көмектесіп жерледік деп айтқан бір сөзіңіз есімде. Жалпы Мәншүк Маметова туралы қандай естеліктер айтуға болады? Өз еркіммен екінші курстан қазгудың арыз беріп соғысқа кеттім. Иә. Мәншүк Маметова мед институтта оқиды екен, ол да арыз беріп біздің сота бригада келді. Мен басты ол сан инструктор болдым. Соғыста сондай өзі мінез қылып сондай бір не мықты қыз екен, қорықпайды шығынды. Осы поле бойында енді ранені бір атып жатыр, өліп жатыр, бәр қысты күні. Иә. Осы барып, ана раненлердің алып, неге алып кетеді? Жарақаттарды. Пункт, санитарный пункт. Yeah. Содан шанаға салып, бізді госпитальге жібереді. Соған планшук. Сол кезде мен жараланғанда мен танығаным сол. Маған айтты, Сұлтанжан деді, жылда бірақ жазыл, қайтып кел. Мен жіберді сол кісі. Иә. Yeah. Маншук. Бірақ Маншук баста ол әлігі жаңағы санитарка болып жүрді ғой. Сонда ылғи арыз береді екен. Мен санитарка болғым келмейді, я хочу пулеметші быть, я хочу стрелять по немцам. Иә. Сол арызды бере бергеннен кейін оны аударды пулеметтің ротаға. Yeah. Жақсы атады екен. Мына студентка болып жүргенде әлгі значок, ворошиловский стрелок деген значок болды. Қайсар батыр қыз дейсің. Батыр қыз. Иә. Yeah. Осы енді сондай, бірақ оған сұрақ берді. Сен енді жассың, неге соғысқа кетіп бара жатырсың? Иә. Yeah. Мені әкемді 37-ші жылы қамауға алып атып тастады. Ол кісі өте предный, честный адам болатын. Маған айтты, егер де соның балалары соғысқа баратын болса, оларды ақтайды. Сондықтан мен әкемді ақтау үшін соғысқа барамын деді. Иә. Кетіп барып, өзін көрсете білді, жақсы болды. Сол сұрапыл соғыс қан майданының аяқталғанына жеңіс туының тігілгеніне биыл 72 жыл толады.
Ал сол жеңістің дәмі тәтті деп жатамыз. Жеңістің дәмі сіз үшін қаншалықты? Соғыстан қайтып келдім 45 жылы. Енді уже как негодный. Мен жараландым, қатты жараландым. Үш ай жаттым больницада, Москвада. Санитарный пойызға салды барлық раненілерді. Заң бойынша раненілерді алып келетқанды атуға болмайды. Олар бомба тастап, барлық біздің санитарный пойыздағы раненілерді бәрі қайтыс болып кетті. Сонда пойыз келіп кетір, шатайсыз, бомбаны тастап атыр. Мен айттым, давай секірейік дедім. Қазір бізді құртеді. Мен жанында бір 8 адам бар еді, 4-ау айтты, секірейік бірге деді. Секірдік, болота мынандай. Болота түсіп кетті. Әрен шықты. Анау күн ай жарық, осы атып атыр, атып атыр. Біз қашып 4 адам селоға бардық. Сосын таңертең тұрып қайтып келсек, ана вагондағы райнердің бәрі қайтыс болып кеткен. Дәрі біздің әлегі сестра история болезнімен. Сонда қайтыс болған өзіміз алып 4 адам. Ржевтен Москва баратын пойызға отырып, Москваға келсек, ел жұрт көреді, бәрі раненый, бәрі көріп тұр ғой бізді фронтта. Олар өте бізді қарсы алып, не қайда барасыңдар, бізге госпиталь керек. Сосын бізді отырып берді машинаға, Москвада госпиталь бар екен, мединститут превратили в госпиталь. Сонда мен жаттым 3 ай. Содан кейін операция жасап, ғана мұнымен сопшым мені босатты. 100-ші жеке қазақ атқыштар бригадасы. Осы жайлы не айтуға болады? Біздің 100-ші қазақ бригадасы болды, Алматыда құрылды, 41 жылы, декабр айында. Ылғи жас жігіттер. Көбі өз еркімен келген. Жап-жас. Орыстың бір тілін білмейді қазақ балалары. Сіз ше? Мен білемін бәрін. Ана ученияда ылғи орыстар бар ғой енді командирлер. Олар оқып, олар түсінбейді. Барлығын мен аударам. Мен шақырады, мен аударам барлығын қазақша. Әрине, сіздің өміріңізде алатын орны да ерекше, солай емес пе? Осы бригада туралы 2000 жылы кітап шығаруға сіз өзіңіз бір ерекше ұсыныс тастапсыз. Кітап шықты ғой. Мұндағы мақсат қандай? Бірінші кітабы соғыс туралы. 100-ші бригаданың қалай соғысты біздің жігіттер, қалай көрсете білді, өте жақсы жазып бердім. Ол кітап менен басқа кісі 100-ші бригада туралы жазған жоқ ешкім. Даже комиссарым бұл Байышев, академик, и то жазған жоқ. Закарин деген болды, ректор университетінде бірге барды соғысты. Ол да ештеңе жазбаған. А кітап жазған мен. Қазір қалды историяда. Мұрағат боп, тарих боп қалды. Бәрі сұрайды ол кітап, бәрін бердім. Мен оборона барлығына. Аға, соғысқа аттанамын дедіңіз. Жасыңыз нешеде еді сол кезде? 19-да. 19-да. Ата-анаңыз қалай қабылдады? Өз шешем жоқ, өгей шешем. Әкем 58-де меді, 60-ға келіп қалған, бірақ ол кезде маған кәрі көрінді. Шашы аппақ болып кетті, бәрі аппақ, 60-ға жетпей қартайып кетті. Енді ол өзі тұрмыс қиын ғой. Сол заманның үлкендері, мысалға сіз айтты сол 58-де маған кәдімгідей кәрі көрінеді деп. Қазір мысалға? Қазір барлығы жас көрінеді. Қазір 70-де менің үлкен балам 70-де. Маған бала сияқты. Қандай тамаша, үлкен ұлым 70-де дейді. Қандай әдемі сөздер, иә, шында да Нұрани апа, бақыт осы ғой. Ұлыңыз 70-де. Балаларыңыз, шөберелеріңіз, оларды үйлендіріп жатсыздар, иә? 13 Флан әлігі шөбере. 13 шөбереңіз бар? 13 шөбере. Мына үлкен шөбере мына. Ендігі мақсат немене көру? Солай ғой. Ендігі мақсат енді Құдайға шүр, енді ел жұрт сыйлайды, бастықтар сыйлайды. Енді сол кездің романтиктерінің бірі сияқты саға. Жалпы романтика деген сөз бүгінде жай бір сөз болып қалған сияқты. Көрермендер келісетін шығар, иә? Бірақ сол сіздің замандағы, сол кездегі романтика бір ерекше болады деп айта аламын. Солай ма, аға? Біз енді шын айтқанда сразу мұндай тұрмыста болған жоқ қой енді. Ол кезде манаға бір комнат үй берді. Менің әке шешелерім тұрған үй там үй. Жер үй. Мынаған берген комнаты жақсы үлкен үй, бір комнат. Соған көшті менің әкелерімді барлығы мынаның үйіне. Сонда тұрдық. Содан кейін бір күні гаркомды істеп жүргенде анда картошка алады да оны
работниктерге бөледі ғой. Иә. А бізде үлкен веранда бар болатын. Иә. Давай шылтыға сіздің үйге барып, карточка бөліп, осы работниктерге берейік дейдім. Біраз. Сосын көрет, мен бір жал, бір комнат үйде тұрғанымда көрді, бала-шағаны көрді, сонда келіп, оғырды қазылап деген бірінші қатшы болды. Соған айтты, Сұлтан Сүймеш, завод делім, үй жоқ, бір кішкентай комнатта тұрып, 8 адам. Үй беру керек, деп олар айтады екен. Бірақ онында шешілген жоқ, бір күні қазылап шақырады мен де бірінші қатшы. Сұлтан Тәжиембаев, сіз националист, почему кто қазақ назначаете, а почему нет других? Кім айтты сізге онында? Yeah. Вот ты мне доложили, у тебя все эти торговые работники, другие, без архивы өтеді ғой барлығы. Yeah. Мен берем ол. Сосын мен айттым, я вам список представлю. Ашуым келіп кетті, маған сен националист дейді маған. Yeah. Жыным ұстап кетті де, ол кезде мен енді барай, өзім соғысқа күшіктедім. Сөлінде сөйтіп пилотроиды, пилотроиды беріп қалдым. Сол бұл понимаете, оскорбляйте меня, националист. Yeah. Анау сіз чуть қорқып кетті. Иә, сөз тиіп кетті ғой енді сізге. Иә, мен шығып кеттім. Иә. Шыққанда енді отделдің бастығымын, бірақ арыз жаздым. Мхм. Арыз жазсам, онда местный комитет, парторганизация, бәрі келіп маған Сұлтан Сүймеш, что не надо, давайте зайдем, он уже вас приглашает. Біз айттық ғой енді. Қайтып кірдім, кірмедім. Маған айтты енді, өпкелеме, біраз дұрыс істемедім, мені маған өпкелеме деді. Сенің үйің нашар екен, саған үй беремін деді. Рахмет. Сонан екі комнат жақсы үй берді, онда оны Құрманғазы Абылайхан, онда Серкебаев сонда тұрады, Мұстафин тұрады, писательдер барлығы сол жерде. Картошканың арқасында үйлі болдым дейсіз ғой. Иә, па солай ғой. Ол кезде екі комнат үй алу не так просто. Иә, иә. Мына ол кезде командировкада, білмейді. Иә. Бұл қайтып келгенде мен қарсы алдым машинамен, сосын өтіп бара жатырмын, пастер көшіп. Бұл кетіп қалды ғой, дедім. Үй онында емес, бұл білмейді ғой. Көшіп алғансыз? Мен өзі көшіп алғам. Сосын қайран болдым, бұны үйге апардым, қазылыппен ұрсам деп үй алдым. Нұрани апа, жаңа айтып жатыр, мен жыным келді дейді. Яғни мінез бар ма ағамызда? Ой, какой характер! Солай ма? Выдержать надо. 72 жыл шыдап келесіз ба? Вот у нас есть бывший посол Москве Жаданов. Он говорит, Нуране Гиреевне надо дать героя Советского Союза. За то, что ты со мной живешь и скуда им да. Коршу. Мықты атаңыз бар. Ешкімге бұйыра бермейтін атаңыз бар. Біздің атамыз өте адамгершілігі мол, ақылды, өте жауапты екенін білемін. Иә. Ол өзі тек қана жақсы жақтан көрсетті. Мен атамыз атам мен атаммен мақтанамын. Иә, не үйрендіңіз атаңыздан? Бұл бала барлық менің тарихымды оқиды, кітаптарымды оқып жатыр, басқалардың бәрі осы балалардың ішіндегі барлық мен туралы жақсы барлығын біліп жатқан осы балам. Жангердің есімін кім қойды? Жангерді біз қойдық. Есімдерінің авторы сіздерсіздер ғой? Иә. Ол таңдалмайды, ол талдалмайды, тек сіздер ғана. Хан болды ғой, хан. Иә. Сол қарап отырсақ Жангер жақсы қой. Иә. Жангер деп қойдық. Есіміңіз ұнай ма? Авторы қасыңызда отыр. Жеке меншік атаңыз, иә? Жалпы мынау есім адамға не береді? Есім адамға ақылды. Иә. Анау кішкентай отырған шөбере. Ол да шөбере. Тенгри, иә? Тенгри. Ал Тенгри жасы нешеде? 8-де. 8-де. Қазақстан туралы не айтар едің мысалға? Сен Қазақстаннансың дегенде. Көп қалалар бар. Иә. Yeah. Көп қазба байлық бар. Иә. Yeah. Және басқа байлықтар. Байлықтар бар, иә? Yeah? Yeah, жалпы байлық деген сөзді қалай түсінесіз? Байлық ол не ол? Байлық ол сен немен мақтанасың? Қатырағай. Иә. Yeah. Саған не ұнайды? Мысалға атаңызбен, иә? Yeah? Атаңыз сіздің, әжеңіз сіздің ең үлкен байлығыңыз ба? Иә. Yeah. Мінекей. Шөбере. Иә. Атаңыздан не үйренгіңіз келеді? Мықты болу.
мықты болғым келеді дейді сіз сияқты. Шахматты ойнайды, домбыра ойнайды, английскийді біледі, қазақша біледі, орысша біледі бала. Осы заманның баласы дейсіз ғой? Иә, қазір. 21-ші ғасырдың баласы. Сондай спокойно келеді, отырады, неше түрлі әлігі не бар ғой? Конструктор. Конструктор, он собирает так зор, просто удивляюсь. Ойлау қабілеті зор болып тұр ғой. Иә, басы жақсы істейді. Болашақта кім боласың? Айт. Мен политик. Саясаткер боласың ба? Мінекей көрдіңіздер ғой, шөбересі саясаткер болам дейді. Яғни мақсат бар. Ал жангер? Болашақта мен мәмілегер болғым келеді. Бүгінде сіз білім алып жатсыз. Иә. Студентсіз. Иә. Кемеп университетте оқып жатырмын. Иә. Халықаралық факультетінде оқимын. Тамаша. Жастарға айтамын мен. Иә, иә. Үйлену керек. Иә. Бала шағалы болу керек. Оларды оқыту керек. Оларға патриотизм, ел өзінің елін жақсы көру керек, сүю керек, қызмет істеу керек. Демек, кім Нұрсұлтан Әбішев айтты ғой. Иә. Осы біздің істеп жатқан дүние, халыққа жұға, елімізді өсіріп жатырмыз, осының барлығы жастар үшін. Иә. Сондықтан жастар қызмет істеу керек, жақсы оқу керек. Жастарға айтатын мен оқу керек, білім алу керек, қызмет істеу керек, елімізді бұдан былай да ұлғайтуымыз керек. Солай ғой. Нұрани апа, бақыттың кілті неде? Счастье в детях. Я всю жизнь занималась с детьми, кроме работы. Их воспитанием, учебой. Постоянно в родительском комитете. Чтобы не было нареканий, чтобы не говорили. Тогда было принято уборку делать в классах, красить парты. Я первая шла, чтобы не говорили, как же она не придет. Муж министр торговли, разве она снисхождение такое сделает для нас? Я поэтому первая шла. Красила, убирала, мыла окна, ездила по домам к ученикам. Проверяла условия, каждому празднику, используя его положение, доставала конфеты. Так что сколько могла, помогала. Яғни сіздің үлкен еңбегіңіз балаларға. Когда старший сын закончил 10 классов, я ему говорю, сегодня приди с работы пораньше. Он говорит, почему? Потому что я говорю, Руслан, к Руслану в школу пойдем на вечер. Какой вечер? Я говорю, он кончил 10 классов. Как? Уже 10 классов? Бұл кезде мен қызметті кетем, сағат 9-да 10-ды қайтып келем. Түні күн түсем. 10-ды бітіргенде білмегенсіз бе сонда? Сабыршы. Сұрамап па ғой. Жұмыс, жұмыс, еңбек, еңбек. Сағат 7-де тұрам, 8-де кетем, 9-да 10-да қайтам. Нағыз даланың адамы, түздің адамы сіз болдыңыз. Мен бұл оларды оқытуға, институтқа барлығын мен өзі бар. Иә. Тәрбиелеген Нұрани Егереевна. Иә. Бірақ бұл да қызмет, үлкен қызмет қой, государственный арбитр, заместитель. Ана заслуженный юрист Қазақстана званиемейді. Бірақ балаларды өсірген осы әйелім. Иә. Жалпы отбасында осылай болу керек па? Жалпы бір формула бар ма? Соғыс кезіндегі ұрандар өзгеше еді ғой. Қандай еді ұрандар? Мысалға Сталин үшін. Солдат. Иә, солдат кезіңізде. Солдат кезімізде енді мен айтып отырмын ғой, мен 100-ші қазақ бригадасында 92% қазақ болады. Соғысқа бізді апарғанда дайындады Алматы, Алтай, Москвада Шай. Бірақ соғысқа қатысқанда біздің қазақ жігіттері өзін көрсете білді. Қай жағынан болса да. Ешбір адам артқа қашқан жоқ. Даже қай бір жерде немістер де пленге түскендер айтады. Осы қапқыра қазақтар осы қандай соғысады, қорықпай кім олар болды? Сонда біз айтамыз, это казахи. Олар білмейді ғой. Иә. Сонда біздің қазақ жігіттерінен қорқады екен олар. Соғысты. Штыковой бой болады. Иә. Сонда біздің қазақ жігіттері әкесін танып, немістерді пыт шығарып жібереді. Иә. Мықты соғысты біздің балалар. Бірақ енді соғыста көп адам қырылады ғой, өзің білесің. Сен бола Ржевте өте үлкен соғыс болды, біздің жігіттердің көбі қайтып кетті. Сондықтан ол жерде қазір мемориальный доску, большой памятник поставили в Ржеве. Соғыстың өзінде де сіз командир атандыңыз. Командир роты ПТР дейді. Иә. Yeah. Противотанкер уже мен өзім лично 3 танкіні жандырған адаммын. Ол кітапта да бар жерде бар. Иә. Yeah. Танк келеді ол бұлай. Иә. Yeah. Соны қорықпай, қашпай соны ату керек. Вот мен соны ату үшедім.
Үш танкіні жандырдым өзім. Олдар кітаптарда бар, газеттерге шықты фронтовой. Оның бәрі жастық, қорқпайсын. Қорқан адамдар кенетқанда танкі қашып, жылып, артқа кетіп қалады. Ондай да болды. Болды, ақыр болды, танк кенетқанда басып кетеді ғой бәрін. Бірақ оны подка біразден біз окоп жасатынбыз, қысы күні. Олар көрмейді. Сонда жатып аламыз да танкіні өзімізден өткізіп жіберіп артына атамыз. Сөйтіп барлық танкілерді немістің қырып тастадық біз. Сонда жеңдік. Сіздер соғыста жүріп, елді қалай сағындыңыздар? Хат алып тұрамыз ғой. Хат жазамыз фронтта, хат келіп тұрады үйден. Мен бірінші хатымда енді балашылық қой енді. Хат жазыппын үйге. Әкеме жазамын. Енді мен қайтыс болып кетсем, менің фотокарточкамды үлкейтіп қойыңдар деді. Жүріп аман есен қайттық қой. Аман есен келгенімізде әкеңіз қалай қарсы алды? Ойбай, олар білген жоққа келетінді. Внезапно келдім ғой. Мешовым бар, онда консервы, колбаса, неше түрлі тамақ. Сонда әкеп қойып едім, олар қуанғанда. Олар көрген жоқ, колбаса дүнік жемеген, тамақ жемеген, ылғы жом, ана мұнымен келген ғой. Мен әкеген тамағымыз сондай мәз болды. Кішігірім той болды дейсіз ғой. Той болып кетті. Сол кезде әкем тұрып жатыр, екі қыз қарындастарым. Екі қыз туған мен әкемнен. Өгей шешем, бірақ өгей шешем жақсы адам еді. Жас 59-да. 59-да, ерте кетті. Ерте кетті. Шешем мені вообще, мен 6-да қалғам шешемнен. 6 жаста. Мен өте қиын тұрмысы өстім. Үй жоқ, әкей жалғыз қалды. Мен ағаларым бар, бір ағамым бар тұрамын, олар қуып шығады, екіншісіне барып тұрамын. Сөйтіп, әйтеуір жүрдім. Оқыдым. Олар мен еш уақытта мұндай үлкен қызметте болады деп ойлаған жоқ. Оқимын, оқу барғанда дәрі школда шалбардың арты не, жабау. Досқызға шақырады, мен шықпаймын. Шығуға ұяласыз? Ұяламын. Почему? Айтамын, нет, не выйдем. Соны бәрі біліп қойып, ертесінде қыздар жиылып, маған шалбар сатып алып келді. Вот содай болған замандар болды. Бірақ жақсы адам болып қалыптастыңыз, қиындыққа қарамастан, мықты болдыңыз. Қиындыққа қарамай, айтып отырмын ғой, өстім ғой мен. Қоғам тәрбиеледі. Ешкім маған защита, барлығы өзімді көрсете білдім, қызметте түні-күні қызмет істедім, жақсылап, жақсы жүретім, жақсы киінетім, жақсы сөйлейтім, сондықтан мені ылғи көтеріп жатты. Иә, шында да аға, министр, депутат сияқты ең жоғарғы дәрежелі жұмыстарды атқара жүріп, әрине үлкен жетістіктерге қол жеткіздіңіз. Бүгінде ел игілігі үшін іс атқарып жатсыз. Жалпы, бүгінде еліміз үшін егемендік пен тәуелсіздіктің рөлі қандай десек, қалай жауап берер едіңіз? Мен өзім өте ризамын. Осы Қазақстанның қазақ халқының аты шықты қазір. Біз қызмет істеп жүрген кезде, министр болған кезде басқа мемлекеттерге барамыз ғой. Сонда сұрайды, кім деп? Мен деп, қазақ десең ешкім білмейді. Мы не знаем, только казахов дейді. Қазақстанды білмейді. Сонда аздап ішіңе ауырады енді, как это? Олар мы знаем только Россию дейді. Қазақ халқының аты шықты, қазір білмейтін ел жоқ, білмейтін халық жоқ. Соған қуанамын, осындай жасқа келіп, қазақтың олай өскеніне мен қуанамын. Осы жерде сіздің туған жылыңызды білуге бола ма? Нешінші жылы туылдыңыз? 21-ші жылы. 21-ші жылы қай күні? Қай ай? 22-ші июль. 22-ші үйл. Бұл нақты ғой. Бұл нақты ғой. Бұрынғы адамдар айтады, қауын піскенде туып едім деп, картоп піскенде туып едім деп, сондай бір анықтамалар бар. Сіздікі нақты ғой, 22-ші маусым. Маусым. Қадірлі ағайын, жаңа ғана қосылған көрермендер осы айта кетейін. Эфирде сенбілік таң, біз бүгін ардагер, елімізге қаншама жылдар бойы еңбек еткен Алматы қаласының құрметті азаматы 1921 жылы дүниеге келген. Шында да қазір ойлап отсақ, 1921 жылды біз тарихтан өтеміз. Ал сол жылдарды мінекі тарихи адам қасымызда. Аңыз адам қасымызда, абыз ағамыз қасымызда. Мінекей осындай ағаларымызбен, апаларымызбен, аналарымызбен біз бақыттымыз. Өте қуанамын мен осыған бала шағалы бордық, немере шөберелі болдық. Ұзақ өмір сүрудің құпиясы неде? Чем дольше живешь, тем больше разочаровываешься. Солай ма? Ұзақ өмір сүрген сайын,
көңілің түсе бастайды. Если нет здоровья, это не радость. Кто-то правильно сказал. Старость – это не радость. Надо иметь здоровье. Поэтому я кого-то поздравляю, говорю, желаю вам здорового долголетия. Угу. Просто так долголетия никому не желаю. Потому что, вы видите, я сама еле сижу. Для меня это очень тяжело. Я шында да үлкен ерлік жасап отырған біздің бүгінгі мәртебелі кейіпкерлеріміз. Сұлтан ағамыз, Нұрания апамыз. Ерекше құрметпен қарсы алып, бүгінгі мерекелік күнде сіздермен бірге бөлісіп жатыр. Себебі бұл сіздің мерекеңіз. Бұл тұрмыста неше түрлі жағдай болады ғой. Иә. Yeah. Қиыншылықта барады, қуанышта болады. Бәрі басынан өтті ғой. Иә. Yeah. Сонда мына картегіне кейін қаншама күшті болсам, өзім бөкші спортсменмін. Спортым много занимался. Сонда мықтым әлі. Иә. Бірақ та көз нашар көре бастайды, құлақ естпей бастайды, тіс кете бастайды, тұр бар әлі. Иә. Сонда да әйтеуір тұрып жатырмыз, кім біз қанша өмір қалғаны. Иә. Иә, конечно, енді қиындау енді. Біраз менің аяғым ауырады, мына кісінің де аяғы анау-мынау. Сонда мына айтып отырған сол ғой, старость не радость деп. Бірақ енді әйтеуір өзімізбен өзімізді күтеміз. Иә. Қазақстанның өскеніне қуанамын, қазақ халқының өскеніне қуанамын. Жастарға қандай ақыл кеңес бересіз? Жастар осы еліміз қазір енді үлкен ел болдық қой. Қай жағынан болса да біз өсіп жатырмыз. Сол өсуді сақтау керек, оны ұлғайту керек. Жастар қызмет істеу керек, оқу керек. Мына Нұрекең айтып отыр ғой, жастарға біз саламыз бар, жастар осы біздің елді сақтау керек, и бұдан былай ұлғайту керек. Қандай орындалмаған арманыңыз бар? Енді қандай арман, әке шешем көрмеді мені. Мені осындай қызметке өсіп, осындай атаға алып, осындай сыйлау жағын біреу де көрген жоқ. Бірақ туыстарым, бұрынғы ағайларым, туыстар әлігі мені, ой, бұл адам болмайды, құдайдан болады деген кісілер бәрі көрді менің кім болғанымды. Иә. Дәлелдедім барлығына. Олар еш уақытта мені ойлаған жоқ. Сауда министрі болады деп, зампред болады деп ойлаған жоқ. Басқа өкініш жоқ, құдайға шүкір, ризамын мен барлығына. Иә. Осыдан не керек енді бізге? Үлкен ұлыңыз 70-те дедіңіз. 71-ге кетті. Иә. Кіші ұлым Ренат деген қазір ол юрист кандидат юридических наук. Жасы нешеде? 62-де. Кіші ұлыңыз 62-де. Иә. Yeah. Енді өзімізге енді қанша Құдай уақыт береді, оны өзі біледі. Бірақ та елдің бәрі айтады, сұлтекке 100 жылдығыңызды тойлаймыз дейді. Мүмкін. Тойлаймыз. Аузыңыздан шықты ғой, жақсы сөз. 4 жыл қалды. Иә. Yeah. 100 жылдыққа жетейік. Рахмет сендерге. Рахмет Сұлтан аға. Тамырын тереңге жайған мивалы бәйтерек өзіңіз әрине. Құрметті көрермен, бүгін біз Ұлы Отан соғысының ардагері 25 мәрте мемлекеттік марапатқа бөлінген ұлы жеңістің 50, 55, 65, 70 жылдығына арналған Мәскеудегі жеңіс шерулеріне қатысқан бірден бір жауынгер отставкадағы полковник Сұлтан Жиенбаев ағамыздың үлкен әулетінде қонақта болдық. Әрине, бұл сұхбаттан түйгеніміз өте көп. Бастысы, бүгінгі бейбіт күн үшін ең алдымен өзіңізге үлкен алғыс білдіреміз. Ата-баба аңсаған азаттықтың таңы арайлап атып, көк байрағымыз көкке желбіреді. Осы үшін де мың да бір шүкір. Еңбек етейік, ең бастысы ел игілігі үшін мына өскелең жас ұрпақта тер төгейік. Әманда жақсылықта ғана жүздесіп, мол шаттықпен сенбілік таңда кездесейік. Сіздермен бірге болған мен Гүлмира Дайрабаева, келе жатқан мереке құтты болсын. Аман болайық. Құдай сендерге денсаулық берсін, ұзақ өмір берсін, бастарыңа қайғы қасірет келмесін, бала шаға немере шөбелерді қызығын көріп, дүниеде көбірек тұрып, біздің жасымызға келуге беріп, Құдай сені сұраймын. Аумин. Көп-көп рахмет. Мереке құтты болсын.